Ал көрші Өзбекстан базалық ставканы наурыздан бері 14%-мен ұстап тұр. Көршіміз бір жылда мөлшерлемені 3%-ке төмендетті. Орталық банк жылдық инфляция 8,5-9,5% деңгейінде сақталды деп болжап отыр. Алайда ел билігі қатаң ақша несие саясатын ұстануды жалғастырмақ. Өйткені бағаға әкер әсер ететін сыртқы экономикалық факторлар азаймай тұр. Соңғы айдағы азық-түлік бағасының өсімі 1-2% болды. Ал сәуірдегі инфляция 0,18%-ді көрсетті. Жыл басында енгізілген салықтық жеңілдіктердің арқасында бағалар біраз түсті. Қосылған құн салығы қайтарылатын болған соң, жеткізушілер де тауарды арзанырақ алып келе бастады. Биылғы қыстың кесірінен шаруалар өнімдерін қымбатқа саудалай бастайды деп ойлағанбыз, бірақ ондай шарықтау байқалмайды. Қазір көкөністер былтырғыдан арзанырақ. Ресми Ташкент инфляцияны құрықтау үшін азық-түліктің 36 түрін кедендік баждан босатты. Нәтижесінде бір айда 24 тауардың бағасы түскен. Мәселен, алма мен алмұрт 42% арзандаған, ал балық өнімдері бірден 2 есе арзанырақ саудаланып жатыр. Оған қоса, бағаны ұстап тұру үшін импорттық азық-түлікті өзбек тілінде таңбалау ережесі келер жылға дейін алынып тасталды. Сондай-ақ, мемлекеттік тапсырыс берушілердің шетелдік азық-түлікті сатып алуына шектеулер жойылды.